Ақтөбеде мыскен орнында пойыздың астына түсіп, екі аяғынан бірдей айырылған жұмысшыға қатысты тексеру аяқталды. Төтенше жағдайға байланысты тексеру жүргізген облыстық еңбек инспекциясы азаматтың мүгедек болып қалуына жұмыс беруші кінәлі деген қорытынды шығарды. Кен орнындағы сұмдық оқиға осыдан екі ай бұрын болған. Пойыз құрастырушысы болып жұмыс істеген 45 жастағы Жанболат Жұмағазин өндірістегі апаттың салдарынан екі аяғынан бірдей айырылған. Қазір қайғылы оқиғаны толықтай тексеріп болдық деген еңбек инспекциясы кен орнындағы пойыздардың соқтығысуына машинистердің ұйықтап кетуі себеп деп отыр. Тексерудің нәтижесінде жұмыс беруші мен жұмысшының арасындағы пайыздық қатынасты, яғни 100% жұмыс беруші кінәлі деп тапты, және де барлық материалдар департамент полициясына жіберілді. Материалдық шығын бойынша жұмыс беруші сақтандыру компаниясы арқылы барлық материалдық шығынды өтейді.